Сәлем достар. Біз бүгін өзбектердің шашылып тұратын палауына ұқсайтын палау әзірлейміз. Мен палау тамағын өзім өте қатты жақсы көремін. Аптасына 1 рет, кейде 2 рет әзірлеп тұрамын. Білмеймін, палауды мен бала күнімнен жақсы көремін, сондықтан үнемі әзірлеп тұрамын. Күріштен жаңа сорпасын дайындап, немесе палауын дайындап. Маған негізінде күріш ұнайды өзіме. Әрі асқазанға жеңіл, әрі оңай тамақтардың бірі. Палау әзірлеу үшін мен алдымен қазанымды қыздырып, оған шамамен көз мөлшермен май құямын. Мен майды ешқашан өлшемеймін. Және бір пиязымызды турап дайындап аламыз. Кішкене көз мөлшермен етті де тураймыз. Етті де мен аса былай өлшеп турамаймын ешқашан, барлығы көз мөлшермен. Одан кейін сәбіздерімізді жақсылап тазалап ашып аламыз. Сәбізді де мен 1 кило палау басатын болсам, оған шамамен 1,5 килодай сәбіз қосамын. Үлкен сәбіздерден 4 сәбізде жетіп қалады. Бұл сәбіздердің барлығы өте тәтті сәбіздер екен. Қызыл сәбіздер. Сәбіздің де өзінің түрі өте көп болады. Ашық сары түсті сәбіздер дәмсіздеу келеді. Көбінде палауға осылай қызыл сәбіздерді турап қосқан өте жақсы болып шығады. Палауды да өзің әзірлеудің әдістері өте көп. Кейбір жақта палауды ноқат қосып атады, мейіздер қосып атады. Болмаса кейбіреулері палаудың барлығын салып болғаннан кейін чеснок қолданып жатады. Енді оны чеснокты да қолдануға болатын еді, бірақ мен көбінде чесноксыз кәдімгі дәмдеуіштерді қосып, тұзын қосып, солай әзірлегенді жақсы көремін. Сәбіздің барлығын осылай ұсақтап, әдемілеп турап аламын. Кішкене сопақшылау, ұзындау қылып барлығын дайын болғаннан кейін шетінен қуыруды бастаймыз. Әзірге мен осылай сәбіздердің барлығын асықпай әдемілеп турап жатырмын. Сәбіздер көбінде майдарақ болып туралғаны жақсы. Себебі жаңағы палаудың арасында ірі болып жүрсе, көзге де әдемі емес болып көрінеді. Осылай бірінші майымды қыздырып алып, мен алдымен сәбізді қуырамын. Көп кісілер бірінші пиязын, етін қуырып жатады. Ал мен керісінше осылай сәбізді жаңағыдай тірідей емес, кішкене солыңқырағанша қуырып, артынша пиязын қосып қуырамын. Одан етін қосып, кішкене қуырып аламын. Одан кейін суын құйып қоямын. Ол су кішкене қайнап, етіміз жұмсарғанша мен осылай күрішті дайындаймын. Бүгіндікке мен 1 кило күрішті бассам ба деп отырмын. 1 кило күрішімізді жақсылап 2-3 қайтара тазалап жуып, одан кейін күріштің осындай пакетигін бөліп мен дайындап қоямын. Қазір оны күріштің бетіне жабамыз. Осылай етіміз кішкене жұмсарғанда күрішін салып, дәмдеуіштерін, тұзын барлығын қосып, күрішіміз кішкене батып тұрғанша су құямыз. Және де тұзын барлығын туралап, осылай мен үнемі ағаш пышақпен түрткілеймін бетінен. Күрішіміз әдемі болып пісу үшін. Және де осы жаңағыда сыртындағы пакетигін бөліп, осылай күріштің бетін жауып қоямын. Әр кісілер әртүрлі қылып істеп жатады. Кейбір кісілер газет қойып жатады, кейбір кісілер шашық қойып жатады. Ал бірақ маған өстіп өзінің пакетигін үстіне жауып қойған ұнайды. Осылай жарты сағаттай қойып қоямыз палауды. Астын жай басып, баяу отта. Одан кейін күріштің пісті-ау деген иісі шыққан кезде уже қақпағын ашып, осылай жақсылап түбіндегі маймен, сәбізімен араластырып, күрішіміз дайын болды. Өстіп
жакшылап аралаштырып аламыз. Содан кийин тамак жей берүүгө болады.